жалпы халықтық референдум мақсатын түсіндіретін ақпаратты қолдау тобы еңбек ұжымдарымен студенттермен жүздесіп пікір алмасуда ші маусым күнгі республикалық референдумда тұрғындарға бір ғана сауал жолданады халықтың пікірін нақтылар конституцияның өзгерістері айқын мәселелер турасында келесі біне материалда бесінші маусым күн өтетін республикалық референдумда қазақстандықтарға бір ғана сұрақ қойылады қазақстан республикасының конституциясына еңген өзгерістер мен толықтыруларды қабылдайсыз ба деген сауалға иә немесе жоқ деп дауыс бересіз Атазан заң ендігіде қай бақытта өзгерет десек жалпы 98 баптан тұратын конституциямыздың осы жолы үштен бірне өзгеріс енгізілгелі отыр и что это за поправки чем они нам конституцияға қандай өзгеріс енгізіледі бұл өзгерістер бізге несімен қажет өмірімізде нені өзгертеді десек шындығында конституциядағы бұл өзгерістер арқылы біз заңдық тұрғыда мықты әрі жауапты орган парламент қалыптастыруға қол жеткіземіз ол ендігіде басқаша басқа жүйеде сайланатын болады бесінші маусым күнгі жалпы халықтық референдумға қатысу арқылы еліміздегі басты құжат ата заңымыздың ендігі де жаңа қазақстан құру жолындағы өзгерісін қолдаймыз конституцияның жаңартылар нұсқасында парламенттік құзыреттілікті оның заң шығару өкілеттілігін арттыруға назар салынады деді референдумды қолдау штабының өкілі больше возможностей у представительного органа у нашего парламента біздің өкілеттілік орган парламенттің мүмкіндігін кеңейтуде егер де бүгінде заңды мақұлдауға қатысты соңғы шешімді сенат шығарса енді жанартылар атазан негізінде бұл істі парламентке жүктейді ол сенатпен келсе жасайды осындай өзгерістер бір шама, толықтыру мен өзгерту конституцияның үштен біріне қатысты болып отыр лучанский республикалық референдум өтетіні жария болған тұстан жер жерлерде референдумды қолдау жөніндегі штаб құрылғанын және бүгінде бұл штаб өкілдері шақыртумен кез келген ұжымға барып түсіндірме жұмыстарын жүргізуге ақпараттандыруға даяр екенін айтты еңбек ұжымдары екі жастар ортасы болсын жаңартылар конституцияның жаңа нұсқасымен танысқысы келсе арнайы жария болған жаднамаларды да оқып мәлімет жинақтауына болады бұл күндері штаб өкілдері әлеуметтік желілерде де өз оқырмандарына заңның жаңа нұсқасы турасында ақпарат айты. Бақыт матуова шалқар алтынбеков николай шевелев бесінші арна